Қазір ғана тыңдаған шаршаға бардық әні бұл енді жалғыздан балабақшадағы балалар ғана емес, мектеп жасындағы балалардың да бір қуанып, осы мерекені қарсы алатын кездегі айтатын өлеңінің бірі. Осы қай жылы дүниеге келген еді? Бұл енді ән ертеректе келді, кеңес дәуірінің кезінде. Кеңес дәуірі енді біздің есімізде қалған ол, ол кезде қазақ тілінен гөрі орыс тілі басымдау болатын. Мына үгіт насихаттың өзі, соған арналған әндердің өзі, мына патриоттық әндердің көбісі орыс тілінде бізге жетіп, орыс тілінде айтылып жататын кездер болатын. Бұл менің анау алғашқы қызым балабақшаға барып жүрген кезде өзі өмір мені соған итермелеген болу керек. Қызым бір мынау жаңа жылдық орысша өтірнекте не дейді, анау жаңа жылдық шырша кеші болып жатады ғой, соған апайын тақпақ жаттап алып кел деп жаңағы шаужайыма жабысып, сосын біздің менің өзімде әдетімде үйде енді өлең кітаптар көп жинайтын, көп оқимын, әлі де бар сол кітаптарым, сарғайса да тұр, соны ақтарып қандай енді жаңағы баланың тіліне үйіріле қалатын қандай сөздер бар екен деп қарап отырсам, жаңағы бір тақпақ жол түсті. Мен жаңадан тақпақ аламыз, жаттап жаңа жыл келді, жаңа жыл аппақ деп жаңағы бір сөздер жеңілеген, соны отырғызып қызым екі жасар қыз, мен оқимын, ол айтқан сымақ болады, сонымен екеуміз әбден терлейміз, жаттап ала алмай жаңағы бері. Сосын мынау өзі ұлайым, мына гитара менің жанымда жүретін, сол гитараны алып қой енді шамалы демалайық деп алып жаңағы бүйтіп бір екі рет ұрып соқпақтап отырсам, жаңа ән аузыма үйіріліп, жаңадан тақпақ аламыз жаттап деп ары қарай кете берді. Сөйтсем ойпырмай мынау деп ана қасымда отырған қызым да маған қосылып жаңағы тақылдай бастады, сонымен іліп алып кетті де бағанадан бері терлеп тепшіп отырғанымыз далада қалды, лезде жаттап алған жағдайы бар. Бұл енді сол кездегі жаңағы мынау әннің жоқшылығы тапшылығынан бір өзі алла сәтін салып бір алып келген дүние болды. Оны енді мына қазір шынында мен үшін қуанышты, мына көптеген мектептің қабырғаларында болсын, балабақшаларда болсын, мынау маған Ақтөбе неден хабарласып жатады интернетпен, соны салып жіберіңізші мына жерде үйтейік деп, менің қуанышым, үлкен қуанышым сол жаңағы. Айжігіт Қалмырзаұлының енді шығармашылық жағына келетін болсақ, менен гөрі сіздер өздеріңіз жақсы білулеріңіз керек, себебі облыстық теледидардың ұжымында көп жылдан бері жұмыс жасайды, табысты жұмыс жасап келе жатыр. Ең бір тәжірибелі азаматтардың бірі, техника саласын меңгерген. Біздің облыстық теледидарда көптеген жаңа-жаңа түрлі бағдарламаларының авторларының бірі болып есептелінеді. Соның ішінде біз естіпеген бір ән бағдарламасына да тікелей атсалысып, уақытысында ашып қаншама біздің жаңа әндердің өмірге келуіне себепші болып жүрген азамат. Айжігіт шығарған әндердің көпшілігі сол соңғы 5 жылға дейін белгісіз болып кетті. 5 жылдан бері қазір енді түрлі конкурстарға қатыса отырып, осы біздің еліміздің тәуелсіздігіне байланысты, біздің жерімізге байланысты көптеген әндер шыға бастағаннан кейін ол кісінің әндерін жастар көп айта бастады. Осыған байланысты танымал, яғни өмірдің өзі ол кісіні танымал етіп шығара бастады. Шардара туралы әні, мысалы үшін біздің тәуелсіздік туралы ән, Шымкент қаласы туралы жазылған әндер халықтың арасында қазір тарап кетті. Қазақстан сарбаздары деген әндер тіпті орталық телеарналарда былайша айтқан кезде бір ұран ретінде айтылып жүрген әндердің бірі. Жақсы ән еш уақытта да жерде қалмайды. Мен ойлаймын, ол кісі өзінің бір әндерін, ән жазғандығын мақтанып біреуге бір жария етпесе де сол әндер арқылы өзі жария болып, қазір Айжігіт Асанов деген сазгер бар екен, ел таныды ғой деп есептейміз. Одан кейін біз соңғы 5 жылдың көлемінде республикалық патриоттық әндер байқауын өткізіп жүрміз. Айжігіт Асанов сол патриоттық әндерге 2009 жылдан бері қатысып жүр. Қазақстанның рухын, қазақстандықтардың рухын, әсіресе жастардың рухын оятатын, көтеретін сондай әндерді көп жаза бастады. Және ол әндер бір сәтті шығып жатыр деп айтуымызға болады. 2009 жылы алғаш рет жеңімпаз болды. 2011 жылы тағы да сол республикалық байқауда Айжігіттің әні жеңімпаз болып республика көлемінде бірінші орын алып отыр. Бұл деген сөз
Айекеңнің жай азамат екенін, емес екенін көрсетіп, патриоттығын жалпы елін сүйген азаматтан ғана шығады.